өйткені ауырып жазылған адамдардың қанының плазма дейді. Қызыл бөлігі болады, соны ақ бөлігі болады. Плазма деген қанның сарысуы, қазақша айтқанда. Сол қанның сарысуында вирусқа қарсы антиденелер болады. Оны мысалы ауырған, ауырып жазылған адам егер басқа адамдарға көмек ретінде қанын тапсырып сондай плазма дайындайтын орындар бар бізде. Мысалы қан орталығы бар Талдықорған қаласында. Сол қан орталығында одан плазма дайындап қатты ауырып жатқан халі нашар адамдарға құйса ол емдік қасиетін береді. Бұл бұндай емдеу тәсілдері бұрыннан да бар. Бұл жаңадан ашылған тәсіл емес. Мысалы бізде көп қан кетіп әртүрлі аурумен ауырған адамдар болады ғой. Сол кісілердің қанының құрамын көбейту үшін және басқа да ауруларға төтеп беру үшін плазма құю ретінде жаңағы емдеу тәсілі бар. Сондықтан бұл тәсіл өте ыңғайлы және дұрыс деп ойлаймын.